Айбынды армия, егемен елдің берік қалқаны. Біздің түсірілім топ бұл жолғы сапарын арқа төрінде жалғастыруды жөн көрді. Бұл механикаландырған бригаданың жауынгерлері ел тыныштығын кірпік қақпай күзетіп келеді. Соғыс уақытында әскери жаяу әскери болып саналады. Елді қатерден қауіптен сақтайды. Бізде жаңағы жаяу жүріп әскери техникаларды толық меңгереді сол уақытта. Е, соларды жүргізіп, солармен бірге соғыс барысын алып жүретін болады. Жаяу әскер деп айтамыз оны. Сол 7-ші жаяу әскер бригадасы механикалары. Қазіргі уақытта дайындық жүргізіп жатыр сарбаздармен бірге. Механикандырылған бригада, иә. Енді мына жерде қазір қанша сарбаз көріп тұр мен, иә? Ха, бұл жерде сарбаз көп, иә. Аха, бұл сарбаздардың бәрі жас сарбаздар ғой. Жас сарбаздар келгендеріне. Бәрін үйретіп жатырсыздар. Қару жарақ шашу, иә? Бұл жерде мен көрдім жаңа. Қару жарақ шашып үйреніп жатыр екен. Мына жерде қандай жаттығулар болып жатыр? Аяқтарын көтеріп жатыр. Бұл жерде саптық жүріс. Аяқты көтеру деңгейлері қаншалықты дәрежеде болу керек. Жүреннің өзінің уақыт несі бар, жылдамдығы, темп дейміз ғой. Солай бар. Бұл жерде еще үйретіп жатқан бүкіл үздік әскери қызметшілер. Ол жерге жайдан жай әскери қызметшілер таңдамаймыз. Ең үздік офицерлер тағайындалады, үздік сержанттар тағайындалады. Соның қатарында біздің осында жүрген әскери тарлан сержанты бар. Техникаға енді біз уақыт келе оны үйретеміз. Қазіргі уақытта только қару жарақпен толық үйренеді. Соған лайықты. Өзімізге соған бұйрық бар, 263-ші бұйрық. Сол апта 40 күннің ішінде бұларды соған лайықтап үйретіп тәрбиелеп шығамыз. Қандай әскери техникалар бар? Біздің әскери бөлімдерде техникалар, ол жаяу жүру әскери техникасы ең маңызды техниканың бірі болып саналады. Соған лайықты көптеген КамАЗ, жол жүруге арналған техникаларды алып жүруге, керек заттарды алып жүруге арналған машиналар бар. Солардың бәрін таңдап, үйреніп, келешекте болашақта сарбаздар дұрыстап дайындық, жоғары деңгейде дайындап үлгереміз, үйретеміз. Мына біздің штаб. Бұл жерде бригаданың штабы 1-ші, 2-ші этаж, 3-ші, 4-ші, 5-ші этаждағы казармалар, үйде. Бұл жерде медициналық қызмет орталығы бар. Мына жерде тұрған біздің жаңадан салған модульный казарма дейміз. Бұнда жас сарбаздарға тоже осында қазір қарастырылған орын. Оған қарсы мына бетте ана алда тұрған асхана. Асханаларымыз үлкен екен. Асханалар бізде үлкен. И бізде ең үлкен парк, ол жаяу жүру әскери және техникалар тұратын орын. Сол жерге бәрін полигоннан келгеннен кейін, жаттығулардан келгеннен кейін қайтып сол жерге тазалап орнына қоямыз. Қарауылар, тексерулер сол жерде жүргізіледі. Сол жермен сіздер таныстырайын қазір. Аха. Енді қазір таныстырмас бұрын мен осы жерде бір жас сарбазбен сұхбаттасам, сіз рұқсат етесіз бе? Әрине. Маған микрофон бере салсаңыз, оператор мырза. Тұрыңыз. Кіммен сұхбаттасамыз? Енді өзіңіз таныстырсаңыз, есіміңіз, қай жақтан келдіңіз? Менің атым Құрыбаев Мұхтар Ержанұлы. Мен Жаңарқа ауданының тумасымын. Жасың қаншада? Жасым 22-де. Қалай, өзіңе әскер ұнап жатыр ма? Өте керемет. Отанымдық алдындағы борышымды өтегеніммен мақтан етемін. Әскерге қалай келдің? Өз еркіңмен келдің ба? Әлде сені военкоматқа сүйреп әкелді ма? Әрине, өз еркіммен келдім. Мен ертерек келейін деп едім. Просто еш жібермеді. Жоғары оқу бітіріп алып, одан кейін барасың деп. Үйдегілер айтты? Иә, үйдегілер, әке шешем айтты. Борышыңды өтеп шыққаннан кейін қандай жоспар, не істейсің? Әскерде қаласың ба? Енді жоқ, әскерде қалмайтын сияқтымын. Жұмыс істеймін ғой барып. Қандай жұмыс істейсің? Өзім нефтегаз мамандығын бітірген едім, сол не кетемін ғой. Жасың 22-де, енді оқуды бітірдің. Қызың бар ма? Өкінішке орай, жоқ. Жарайды, онда саған сәттілік тіледім. Жақсы. Қазірде жеке құрам бәрі жаңа сарбаздар, уже келген күннен бастап
кеткен күннен бастап қаруды қолға алып уже шашып отыр. Қанша күн болды дейсіз келгендеріне? А, бұлардың келгеніне 10 күн жоқ болып қалды уже. О, осы шашып бірақ десе болады. Шашып уақытқа 13, 14, 15, 17. 13 секундта шашатын болса 5, 14-те 4, 17-те 3. 17-тен кейінгілер уже бағалар не болып қалады. Ал қанша уақытта? Уақытын көрсет. 13, 13, 5 е, ол. Жарайсыңа жігіттер. Жастары қаншада бұл сарбаздардың? 18, 19, 20 жас. Ең үлкендер 20 жас, көбісі 18, 19 жастағы. Кәмелет жасқа толған саласымен бізге келіп жатқан, өз еркімен келіп жатқандар көп. Әскерге келгеннен ең бірінші осы қару жарақты жинап шашып үйретесіздер. Ол біз қару жарақты келген күннен бастап бұларға айтсақ болады. Бекітеміз, сол қару жарақтың номерін өзін жатқа білу керек. Өзінің жауынгерлік дос сияқты. Ана кісі уже ерте бітіп қойды, уақытында орда отырғаныңыз. Оны уақытына үлгерді. Жарайсың. Қару жарақтарының бәрі ашылып шашылып жиналмаған. Өзі өчерінде қару жарақтар болады, олар оңай болады, ашылып шашылып. Ондай қару жарақтар емес бұның бәрі. Жаңа айтып кеткен, бізде паркте техникаларды тазалау жаңа оқу кемезеңін дайындап жатқан болатын. Қазір мына уақытта рота техника өзінің жеке құрамына бірге техникаларды дайындап жатыр. Ұрыстық техникалар, жаяу жүру техникалар. Солардан сұрайық. Бұл жерде қандай әскери техникалар бар? Бұл жерде бәрі жаяу жүру әскери техникалары, танкі бар бұл жерде, и КАМАЗ-лар. Бүкіл паркте осыларға шоғырланды, осында жиналады. Осы жерде олардан келесі неге периодқа дайындықтар өткізіледі, тазартылады и контрольный бір осмотрлар жасалады. Ең соңғы осмотрлар. Жауынгер дұрыс машинасы қоймаз үш шеке тазалау керек деп. Қалыңыз ба? Қазір уақытта қандай деңгейде жұмыс жүргізіп жатыр? Жауынгерлік даярлықтан осы өзім пункт постоянно келді қазір. Қазіргі мерзімде машина жуылып, тазаланып қоймаға қойылады. Сол мерзімнен кейін доңғалақтары тоқ қысмасымен майланып, жауынгерлік ұрыс машинасын сапқа қойылады. Қандай жағдайда бұл техникаларды шығарасыздар? Бұл техника жылына 2 мәрте шығады, жауынгерлік ұрыс машина 24 сағат бойында дайындықта. Төтенше жағдай болғанда мысалы, елімізге қауіп жағдай болғанда және басқа жағдайда біз шығып кетуге әр айым дайынбыз. Қанша техника бар мына жерде? Дәл қазіргі сапта батальонда 32 ұрыс машинасы бар. Қандай қандай? Жауынгерлік ұрыс машинасы 2 деп айтады, бұлардың бәрі калибрі 30. 242 пушканың маркасы, калибр 30, 500 оқ болады. Мотордың күші қуаты, 300 ваттың күші бар. Енді бұндай әскери техникалар қайдан әкелінеді? Біздің Қазақстанда өзіміздің Семей деген заводтан шығады бұл техникалар. Сол осыдан 2 жыл бұрын осы әскери бөліміне келді. Жеріндегі жауынгерлер қалай тамақтанады? Бұл сұрақ қазір өте өзекті. Осыны тексеру мақсатында жауынгерлер тамақтанатын асхананың азық түлік сақтайтын қоймасына келдім. Жүріңіздер, сіздерге қойманы көрсетейін. Медет Бұрза, қоймаларды көрсетіңіз енді маған. Жалпы жауынгерлерге бөлінетін азық түлік қалай сақталады, қайда сақталады көрсетсеңіз, е? Мен сіздерге міне көрсетейін. Сүт, айран, ірімшік, тағы да басқа осы сүт өнімдерін осындай жерде сақталады. Мына жерде бізде таңғы аста ас мәзіріне сәйкес қандай тамақ ішілді, соны кезекші фельдшер өзінің қолын қойып, датасын қойып, осы жерге қойып қояды. Бұл 24 сағат және 48 сағат сақталады екі жақта. Күнделікті беретін тамақтардың пробалары міндетті түрде сақталады. Түскі ас, кешкі ас, таңғы ас. Арпа, жармалар, құмшекер, жаңағы тұз, одан басқа. Қайдан әкелесіздер бұл? Бұлар келісімшарт
бұйрыққа сәйкес тамақтануды ұйымдастыратын фирма өздері алып келеді. Күнделікті тағам адам санына байланысты беріледі. Соған сапасын қалай тексересіз? Сапасын біз тексергенде әскери бөлімге кірердің алдында олардың өздерінің құжаттары бар. Сол құжаттарына сәйкес тексеріледі. Сертификаттары біздің кезекші фельдшер міндетті түрде барады, тексеріп, сосын барып рұқсат береді әскери бөлімнің те аумағына кіруге. Жа, тоңазытқышта тұрған енді сүт өнімдері қанша уақытқа дейін сақталады? Сақталуы ол әрбіреуінің әртүрлі, бірақ күнделікті келіп, күнде обновляция етіп отырады ғой. Уланған жағдайлар болған кезде қандай шара қолданасыздар? Уланған жағдайлар болған жоқ бізде. Пробный тағам үлгілері таңғы ас, түскі ас солар қалады, солар зертханаға беріледі. Міндетті түрде медицина қызметкерлері тексеріп, солай қойып отырады. Міне, мына жақта бізде кептірілген жеміс түрлері, поливитаминный препарат, дрожжылар, жаңа жоғары сұрыптағы қара шай, тағамдық сірке қышқылы, томат пастасы, сұрыпты күріш жармасы, қара құмық жармасы, бірінші сұрыпты. Көрсеңіздер болады. Толтырып қоясыздар, қанша күнге жетеді? Бұл күнделікті өзінің нормасына сәйкес, ас мәзіріне сәйкес адам санына байланысты ғой, қолданылады. Жармалар бітіп қалған уақытта олар толықтырылып отырады. Фирма өкілдері әрдайым күнделіктісін күнде алып келіп. Енді біз қойманы көріп болғанша түскі ас ішетін уақыт болған сияқты, иә? Иә, жүріңіздер. Иә, жүріңіздер, мен сіздерге сарбаздардың түскі асын көрсетейін. Сарбаздармен бірге түскі ас ішу бақыты бұйырыпты. Енді жауынгерлердің алдында дәмді тәттілердің бәрі бар. Алмаға дейін, алма шырынына дейін. Тіпті жауынгерлерге бірінші және екінші тамақ ұсынылады. Мынау ала берсем болады ма? Рахмет. Рахмет. Ас болсын. Рахмет. Ал жігіттер, ас болсын. Рахмет. Асханада аспаздар тамақты дәмді дайындайды екен. Қаладағы дәмханалардан еш айырмашылығы жоқ. Солай ғой. Бірақ енді бәрібір ананың тамағына жетпейтін шығар, иә? Анамыздың тамағы бөлек. Үйдің тамағын сағынып жүрсің ба? Сағынып жүрміз. Қай жақтан келдіңіз? Мен Шымкент қаласынан. Шымкент қаласынан? Жасың қаншада? Жасым 18-де. Қанша күн болды келгеніңе? Екі апта болды қалды. Екі апта жақында келіпсің ғой, иә? Онда үйіңнің тамағын расымен сағынып жүрсің ғой, иә? Енді күнде осындай тамақтар бере ма? Алма, шырын, әлде тек біз келгенде, телевидениеге келгенде ғана бере ма? Жоқ, күнделікті тамақ болса. Тамағы жақсы. Үш мезгіл тамақ. Бірінші, екінші әдет уақытысында. Күнделікті қарымыз жейміз бүтін. Жарайды, онда ас болсын. Жігіттер. Көрсетіп, ең үздік қызметті атандық. Жігіттер, әскерде бір жыл құр босқа уақытымды құрттым деп ойласаңыздар, қателесесіздер. Былтыр
тура осы уақытта мемлекет басшысы, қарулы күштердің жоғары бас қолбасшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың пәрменімен отан алдындағы борышын абыроймен атқарған жауынгерлерді тегін грантпен қамтамасыз ету жұмыстары басталды. Осы тапсырма не болып жатыр екен? Қазір тәрбие жөніндегі командирмен сұхбаттасып көрейін. Кеттік, жүріңіздер. Нұрдәулет мырза, енді айтыңызшы, жаңа тегін грант деп қалдым ғой, осы жаңалық шыққалы бері әскер қатарында борышын өтегісі келетіндердің үлесі қаншалықты өсті? Иә, 2023 жылы президентіміздің бұйрығы бойынша осы жоғарғы оқу орнына әскери қызметшілердің арасында 100-ге жуық әскери қызметші оқуға түсті. Қазіргі таңда сол оқу орындарын жалғастырып жатыр. Тек қана әскери оқу орны емес, басқа да азаматтық оқу жоғарғы оқу орындарында оқып жатыр. Осы жердегі сарбаздардың арасында үздік сарбаздар бар ма? Иә, үздік сарбаздар бар. Петропавл қаласынан офицер, сержанттар, сарбаздар 300-ге жуық адамдар келді көмектесіп. Екі сарбаз ең үздік болып, жоғарғы қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысынан сағат алған болатын. Ол сарбаздар осы сарбаздардың қатарында отыр. А, міне. О, күшті. Құтты болсын сағаттарыңыз. Қолдарыңызда ма? Шешпей қойыңыз. Көрсем бола ма? Ой. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзінің қолы бар. Қалай күшті. Қалай абырой, иә? Тәтеш. Құтты болсын. Сағатты алғаныңды анаң айттың ба, мақтандың ба? Иә, айтқан болатын. Бұл анам қуанды. Бұл мен үшін анама деген ең қымбат сыйлықтың бірі болды. Анаң бүкіл туыстарын айтып мақтанған шығар, иә? Дәл солай. Сағаттарыңыз құтты болсын. Енді мақтаныш қой, иә? Президентіміздің қолынан сыйлық алып, сағат тағып жүрем. Жарайсыздар. Міне, Ақсауыттың түсірілім тобы Қарағанды өңіріндегі әскери бөлімнің бір күнімен танысты. Қойна оба елімізге қызыға да, қызғана да қарайтындар жетерлік. Сондықтан ұлан байтақ жерімізді қорғайтын қарулы күштерімізге жыл сайын қыруар қаржы бөлініп келеді. Сардарларымыз өздеріне артылған ауыр міндетті асқан жауапкершілікпен орындап жүр. Мынадай оқ дәрілер мен зеңбіректер тек осындай оқу жаттығу жиындарында ғана атылсын деген тілегіміз бар.